Біз еркектер әйел баласының сұлу болғанын ұнатамыз. Ал сол сұлулықтың өтеуіне, ақылды болғанын қалаймыз. Сол ақылдың шартына өзіміз лайықпыз ба? Қолынан іс келсе, пысық болса дейміз. Ал сол кәсіптеріне, жұмыстарына қол ұшын беріп көмектесеміз бе? Бақытты болуын тілейміз. Ал бақытты болуына күш саламыз ба? Жылына бір келетін мерекеде құттықтаймыз, гүл сыйлаймыз. Ал жыл бойына қуаныш сыйлай аламыз ба? Армысыздар ағайын, ұлттық арнада айтуға оңай. Бүгінгі хабарымыз әлемнің мәні әйелдерге арналады. Әйел ана, әйел гүл. Әйел ана, әйел жыр деп жатамыз. Біз әйелдер дегенде бірінші кезекте есімізге аналар түседі. Ең бірінші құрметті, ең бірінші жақсылықты кімге жасауымыз керек? Әрине, аналарға. Біз бүгін сол аналардың атынан студиямызға батыр ананы арнайы шақырып отырмыз. Бәтима Мәденқызы. Қарсы алыңыздар. Қалыңыз қалай? Жақсы, әкем. Не компьютер қалап жүрсіз ғой? Осы қанат жайған балапандарым аман болсын деп, бейбіт жыл заман болсын деп, кәмпиттей балаларым тәтті болсын деп, шашу шашайын дедім. Ал, шашыңыз. Я жаратушы Алла, жаратқан Алла менді алды менен осы елі жұртына осындай қуанышқа жеткізіп жатқан, айту қоңайды басқарып жатқан бала шағамның басынан асыруға Алла нәсіп етсін. Мен де көмектесейін, ал, мен де көмектесейін. Апау, мына гүл сізге. Барлық аналардың атынан сізге сыйлаймыз. Жүріңіз, әңгіме айтамыз енді. Ана, төрге шығамыз. Осы отырған бала-шағаға бір бата беріп жіберейін. Жаратқан Алла, бала-шағаның жүрген жолы түзу, ұстаған қолы қызыр болсын. Бәйдібек атам қолдап, Айша бибі анам қолдасын, Домалақ анам қолдасын, Қарачаш анам қолдасын, Бүбі Бәтима аналарым қолдап, өркенде өсуге Алла нәсіп етсін. Айтуға оңай деген, істеген ісі сәтті болсын, ішкен асы тәтті болып, от көңілдерің шат, аймағың аман, тыншылық заман болсын, әкем. Әумин, әумин. Мерекеңіз құтты болсын. Өздеріңдің де мерекелерің құтты болсын. Денсаулығыңыз мықты болсын. Аймақ. 80-ден астым дедіңіз ба? 80 бірге Алла бұйырса майдың бесінде келем. Иә. Мынау 8-ші наурызда мереке дейміз ғой. Құттықтаймыз. Бірінші құрметті аналарға көрсетеміз. Өзіңізді шақырып 12 құрсақ көтеріпсіз ғой. Мен 15 құрсақ көтердім. 15 көтердіңіз бе? Ал енді 15-тің 12-сі Алла тағала менің бауырымда өсіп еді, қалғандар енді түсік болып кетті. 12 баламның екеуі жылжып әкесіне кетті. 10 балам бар, 5 қыз, 5 ұл. Соның енді 37 немере. Осы өзімнен туған 10 баладан, ұл қыздан 24 шөбере көрдім. Осылардың көлеңкесінде ан үйге барсам да, мұн үйге барсам да апа деп төбесіне көтереді. Келіндерім ибадатты. Мен осы немере шөберелерімнің арқасында бертелет құсап ұшып жүрмін құлындарым. Аймақтарың аман, тыншылық заман болып, мына 8-ші мейрамымыз құтты болсын, денсаулықтарың мықты болып, Құдай ұзағынан өмір бейбіт көңіл берсін. Рахмет, апау. Құдай сізге де қуат берсін. Бала-шағаның қызығына тоймай, енді шөберлерді жеткізіп, шөпшек сүйіп, солардың қолынан сусын қымыз ішіп, аман-есен жүре беріңіз. Есіңізде бар ма, жоқ па? Мен бір сізді 8-9 жыл бұрын көрген едім. Көрдім. Сіз Талдықорғанға келгенсіз, мына отырған балаңыз бақыт алып келген,
сол кезде мен бір шығарып салған кезде, бір шай іштік, шай ішкен кезде сіз жақсылап тұрып ән салдыңыз. Иә. Сол әніңіз әлі құлағымда тұр. Бақытқа кездескен сайын айтам, осы сенің анаңның әні ай деп. Мен енді мынау мен ғана естімейін, бүкіл ел айтады ғой. Сіз сол әніңізді ел естісін. Бүгін мынау мереке, кәмпиттен ғана шашып-шашпай, әннен де шашып-шашсаңыз ғажап болар еді. Құдай бұйырса енді мына жас ілгерілегенде ауызға түсер ме екен. Қуанышқа шақырған жаным балам, аман болсын ел жұртың аймағыңда аяй. Қарлығашым, аман есен жүріңдер кәр жасыңай. Келмейін деп бір қиял ойлап едім, келіп қалдым айтуғың ай, сөзіңнің арқасында ай. Ай. Қарықтарым орындалсын, арманың талаптарың ай. Қанот жайған ұл қызым есім болсын, ел жұртымның жиналған арасында ай. Қалқытайым әнімді айтып, шерімді тарқатайын. Түу, әудеңіз. Ой, қандай ғажап. Әніңізді айтып, батаңызды беріп, шашуыңызды шашып, осы балашағаның ортасында аман есен жүре беріңіз. Мен мына бақыт бауырымды ерекше құрметтеймін, сыйлаймын. Ақындығы, азаматтығы бір бөлек, ақындығы одан да биік, асқақ ақындығы. Сол қайдан десем, ананың ақ сүтінен берілген дүние екен ғой. Бізге рахмет. Анамыз аңқылдап Алматының төрінде Алталашқа ән шашуын, ықылас ниетін, пейілін арнап батасын беріп жатыр ғой, бәрі қабыл болсын. Алты ағаң жиылып, әкенің орнын толтырмас, жеті жеңгең жиылып, шешенің орнын толтырмас, баршағайын жиылып, бауырдың орнын толтырмас дейді, әрқайсының орны бөлек. Әрине, орны толмаса да көңіл толғанның өзі өмірдің мәні деп ойлаймын. Аналарымыз аман болсын, жаңа суырып салып, жаңағы өлеңін арнап жатыр. Бұл кісінің ақындығы бар. Ақындығы өзі алдына. Әншілігі бар. Бұл кісі бір жағы ауылда қайындарының бәрі балуан жеңгей дейді. Төркіні балуан қыз дейді. Неге? Күрескен ба, афамыз? Күрескен. Иә. Анау 200 килограммдық престелген жүнді КАМАЗ-дың үстіне бір қолымен лақтырып тастайтын батыр қыз болған. Ондай балуандығы да бар, айтқыштығы да бар. Төрт тілде, бес тілде өлең айта береді. Және суырып салып айтады. Бізде ана ұйғыры бар, қырғызы бар, татары бар. Иә. Әрқайсын ұйғыршасында, татаршасында, қырғызшасында суырып салып айта береді. Ондай да өнері бар. Бұл кісі де енді міне 81-ге келіп отыр. Нағашы әжеміз 105-ке келіп кеткен. Сол апамыздың жасын берсін, көрген қызығын берсін. Алла разы болсын. Адамда ана жалғыз. Ананың орнын ешбір адам толықтыра алмайды. Біздің келесі кейіпкерлеріміз аналарын ешқашан көрмеген. Алайда көңіл түкпірінде оған деген сарқылмас сезімдері, бір мәңгілік сағыныштары бар. Алматы облыстық балалар үйінің тәрбиеленушілері жайлы алдымен сюжет керек. Экранға зер салыңыздар. Мама, мен сізге денсаулық, бақыт тілеймін. Аспанда қанша жұлдыз болса, сонша ұзақ өмір тілеймін. Сізді қатты сағынамын. Сізді жанымнан артық жақсы көрем. Денсаулығыңыз мықты болсын. Ауырмаңыз. 8 наурыз мерекеңіз құтты болсын. Бұл балапан жылда анасына хат жазады. 8 наурыз мерекесін асыға күтеді. Анасының келмейтінін білсе де, күнде оның жолын тосады. Өз қолымен оған арнап түрлі дүниелер жасайды. Ол өзінің мейрамға ерекше дайындалғанын дүниедегі өз үшін ең қымбат адам анасы білет деп есептейді.
Бұл Алматы қалалық нөмір бірінші балалар үйіндегі бүлдіршіндер. Олардың барлығы лүпілдеген титтай жүректеріндегі ыстық сағынышты аналарына қалай жеткізсек деп өздерінше талпынады, өздерінше тырысады. Алматы қалалық нөмірі бірінші балалар үйінің бүлдіршіндері атынан аналарды құттықтаймыз деп екі бүлдіршін келіп отыр. Иә, ортамызға шақырайық. Ой, жүр, гүл алып кепті ғой. Түрле жүре ғой, түрле жүре ғой. Кімге бересіңдер? Ооо, мінаң қара біздіңіз. Мені нағыз жігіттер өсіп келе жатыр. Жүре ғой, жүре ғой. Андағы не? Бұл құрметті Қазақстан телеарнасына қыздар ұжымы. Сіздерді көктемнің алғашқы мерекесі 8-ші наурыз әйелдердің халықаралық күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Күндей құлпырып, гүлдей жайнап, өміріміздің көркі болып жүре беріңіздер. Әр күндеріңіз оқиғаларға, жүректеріңіз нәзік, сезім мен үйлесімге, құшақтарыңыз гүлге толы болсын. Еңбектеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, мол бақыт, баяндыда ұзақ ғұмыр тілейміз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ізгі ниетпен өмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілері. Сен қалай жақсы оқуды үйреніп алғансың? Жаттықтың ба? Я мен жаттықтым, көп рез оқыдым, дайындалдым. Дайындалдың, иә? Өткен жақсылап құттықтағым келді, солай ғой? Біздің телеарнаның ғана қыз-келіншектерін емес, барлық қыз-келіншектерді құттықтайсың ғой, солай ғой? Мен естідім, сен өте үлгілі бала деп тақпақ білет дейді, рас па? Иә. Тыңдайықшы. Аналарды сүйеміз, сөзін ойға түйеміз. Әрқашан біз ардақтап, әжеге бас иеміз. Сенен өскен балалар, бақыттылар даналар. Құттықтаймын біз мейраммен, құрметті апа аналар. Құтты болсын. Жаңа, ана жерде анаға хат жазып отырған сен бе? Иә. Оны жібердің ба? Иә. Ала ма? Иә. Жауапшы? Әзірге келген жоқ па? Жоқ. Мүмкін оқи алмай жатқан шығар? Иә. Бірақ әйтеуір мен білем, сенің арманың анаңды көру, солай ғой? Иә. Мүмкін кім біледі, біздің хабарды көріп, хабарды көргеннен кейін мүмкін хабарласып қалар хатыңды, солай ғой? Иә. Сөйтеді. Лейла, көйлегің өте әдемі екен. Рахмет. Иә? Құрметті апалар, аналар, сіздерді осы наурыз, шуақты наурыз мерекелеріңізден құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, баянды бақыт тілеймін. Рахмет. Сегізінші наурызды жақсы көресің бе мерекені? Иә. Несі жақсы? Қыздар мейрамы. Мейрамы, иә? Иә. Онда не болады? Ұлдар қыздарға сыйлықтар сыйлайды. Сыйлықтар сыйлай ма? Иә. Лейла, сен өте өнерлі дейді ғой. Иә. Ән айтады дейді, рас па? Иә. Би билейді дейді. Иә. Тағы не келеді қолынан? Скрипка тартады дейді ма? Жоқ, скрипка емес, виолончель тартам. А, виолончель. Бізге бүгін қандай өнер көрсетесің? Мен ән айтып беремін. Тыңдаймыз. Теріп едім жемісін, сезім бақтың, сыйластықтың алауын өзім жақтым. Сенің туған тойының әнін естіп, есігімді шыдамай өзім аштым. Бүгін қандай тамаша көңілді күн, көңілді күн, көңілді күн. Сені қуанышыңмен құттықтаймын, бақытты бол жан досым. Ой, қандай жақсы. Меніңше мен сенің өскенде кім болатыныңды білетін сияқтымын. Не актриса, не әнші боласың? Әнші. Әнші боласың ба? Иә. Әнші, иә. Сен ше батыр, сен кім боласың? Мен футболшы. Футболшы? Атақты. Атақты футболшы боласың. Қазақстанның атын шығарасың, е? Иә. Солай ғой. Иә. Міне жерде сендердің атақты,
аға апаларың отыр, ана Айнұр Тұрсынбаева дейтін өте атақты ақын, бүкіл қазақ таниды. Иә? Сендердің өнерлеріңе тәнті болып отырған сияқты. Толқып кетті ғой, есеге. Толқып отыр. Ақын жүрек нәзік қой, енді тез қабылдап отыр. Енді мына балалардың өнері, таланты бір ерекше Құдайдың назары түскен балалар болады ғой. Сол сияқты мен талантты. Аман болсын. Бар болсын. Талаптыға нұр жауар дейді. Осы елдің елеулі, халықтың қалаулы бір алтындары болсын. Амин. Жалпы мен өзім жетім деген сөзді айтқым келмейді. Енді бір қуанатын бүгінгі балаларға қарап бір қуанышты, жүрегімдегі бір қуаныш. Әдетте біз енді балалар үйімен кездескенде көп балалардан жасқаншақтық байқайтынбыз, иә? Енді мына бірінші балалар үйі қалалық деді ғой, деймін, иә, жаңа. Қалалық, иә. Тәрбиешілеріне мыңда бір алғыс айту керек шығар деп ойлаймын. Өйткені балалар өте еркін, ойларын ашық жеткізіп, және көздерінде қуаныш бар екен. Аралары қанша? Бір үйдің балалары ғой, деймін, иә? Иә. Ағайынды, иә? Аралары қанша жас? Араларың қанша? Ол 9-10-да, иә? Иә, сондай өзі бір ешқандай бір жамандық тұрмақ, бір жаман ойға қимайтындай, иә, бір сондай мөлдіреген алтын асықтай, күміс қасықтай қыз бен ұл екен. Осы көздерінде бүгін енді бір сондай бір еркіндікті байқап отырмыз, иә? Сондай бір осы студияға келгендеріне бір сондай қуанышпен, екеуі үлкен бір шабытпен келген екен. Бүкіл өмір жолдары осындай қуанышқа толы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бір ғажап хадисі бар. Сонда айтады, қиямет күнде дейді, менімен өте жақын, арамыз екі саусақтың арасындай ғана болатын адамдар болады дейді. Сонда ондай құрметке ие болатын кімдер Расулуллах деп сұрағанда, жетім балаларды бауырына басқандар, яғни мейірім көрсеткендер дейді екен. Сондықтан да лайым, енді біздің қоғам жетім мен жесірді қабылдамаған қоғам ғой, ол баста болмаған деп айтамыз, иә, жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған елміз дейміз. Бірақ енді өкінішке орай қазір енді күн сайын, сағат сайын көбейіп жатыр деп айтсақ артық айтқандық емес. Бұл енді қоғамның қазіргі бір қасіреті деп ойлаймын. Лайым жалпы қазақтың баласы емес, жалпы жердің бетінде, жердің шарында жетім балалар болмаса екен деген тілек айтқымыз келеді. Рахмет. Енді Лейла мен Қайрат Костяға енді шағын ғана сыйлық, енді екеуісінің пайдасына жарайтын шығар деп ойлаймын. Балапандардың өмір жолында қолы ашық, жомарт жандар көп болып, бүкіл өмірлері осындай үлкен тосын сыйлардан, тосын қуаныштардан тұратын болсын. Өмір жолдары ақ болсын. Біреу ақ, біреу қара, иә? Өздерің анықтап аласыңдар. Анда күшті телефон екен. Сендерге рұқсат бере ма телефонмен сөйлесуге? Рұқсат береді, иә? Суретке түсесіңдер, иә? Күшті болады, иә? Құтты болсын, құтты болсын. Сіздер көрейік, экранға зер салыңыздар. Жанар мен Сая туралы. Дастархан үстінде отырған кезде маған әкем осы ойды салды. Осылай малмен айналсайық деп, өзім ішімде шынымен де қорқыныш болды, бір түрлі сезім болды. Мамам қолдады, шешем. Екеуі қолдағаннан кейін жарайды деп кірістім. Бірақ сонда да артынан ішінен бірдеңе тартып тұрады. Қыз бала болғаннан кейін ба, ұялдым бір жағынан. Хан қызы дүкенінің ашылғанына көп бола қойған жоқ. Өз кәсібін дөңгелетіп отырған Жанар Байбора қызы қазақтың ұлттық дүниелерін насихаттап отыр. Қазір тұрақты сатып алушылары жиі тапсырыс берушілер жетерлік. Негізінен бұл жерден қыз жасауына арналған барлық дүниені табуға болады. Төр көрпе, құрақ көрпе, жастық, сандық, тіпті жиһаздарға дейін өздері қолдан жасайды. Жанардың бұл кәсіппен айналысуына анасы түрткі болыпты. Мынау көрпелер, көрпешелер, жастықтар, бөстіктер, мынаның ішіндегі заттардың бәрі сол Жанардың жасағаны, ашқанына өзі көп болмаған, аз уақыттың ішінде ісін дөңгелетіп кетті. Ал Саяның тайыншалары мен өгізшілерін бүгін студияға әкеле алмадық. Олар анау Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданында.
Бірақ әңгімелерін тыңдай аласыздар. Ортамызға шақырайық. Жанар мен Сая. Сәлеметсіздер, келіңіздер. Келіңіздер. Сая, сатып алдың ба? Иә, несиеге алдым. Несиеге алдың? Иә. Сонда жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы арқылы алдық. Қыздың жасы 18, сенікі нешеде? 21. 20-дағы қыздардың бәрі қалаға барып оқу-оқып, тоқып оқып жүр, сен сиыр сатып алып жүрмей ме ауылда? Мен негізі өзім бір мамандықты бітірдім. Иә. Одан ауылға келдім. Ауылда жұмыс болмағаннан кейін текке қол қусырып отырам ба деген себептен әкем осындай ой салды. Сосын кірістік. Содан? Содан міне. Мхм. 11 тайынша мен үшше сатып алдың. Иә. Жаңадан іс бастағанда бір бизнес план деп жатады ғой. Не істейсің оларда? Көбейтіп үлкен шаруашылық ашам. Бұл сенің арманың ба? Иә. Ұнайды өзіңе, иә? Өзіме ұнайды, иә. Өзің сиыр сауа аласың ба? Сауа аламын. Қазір маған өзімнің ата-анам көмектесіп жатады, және інім бар, туған. Сол көмектеседі. Жанар, мынау керемет әдемі, көздің жауын алады. Жаңалық аштым деп айта алмаймын. Жақында аштық. Негізі бұған дейін де басқа кәсіппен айналысып жүрген. Тұрмыстық техника сатып және жеке өзіміздің жиһаз жасайтын кәсіпорнымыз бар, бірақ енді мынау менің өзімнің жан дүниеме жақын. Анамнан жаңа көргенім бар. Сол кісінің ісін ары қарай жалғастыру мақсатымен өзіне ұнайды. Ұнайды. Сол біздің ерекшелігіміз енді қыз баланы толық қамтып, жаңағы тұрмыстық техникасы бар, үй жиһазы бар, көрпе-төсегі бар, бәрін бір жерден алса деген, қиналмай алса деген ниетпен ашқанбыз. Бізде үнемі өз Қазақстанда жасалған деген дүниелерді біз айына кемінде бір рет қолдау көрсетіп, оларға демеп отырамыз. Ұлттық арнаның саясаты сондай. Біз ойттық, неге осындай қазақтың қыздарын қолдамасқа деген мақсатпен өзің арнайы шақырдық. Шындарда көрсе көз тоятындай, бірақ отырып көру керек екен. Мынаның ішінде не мақта ма, жүнбе, не қайдан аласың, қайдан жасайсың? Тұтынушының қалауы бойынша мақта саламыз, жүн саламыз. Түйенің жүнін салмаймыз, енді түйенің жүнін бұған, қойдың жүнін мақта синтепон араластырып, әртүрлік тұтынушының сұранысына байланысты болады. Мен көріп тұрмын, жаялықтар да тұрады жерде, иә? Тағы не бар? Төсеніштер, жаялықтар. Төсеніштер, диванның үстіне жабатын төсек жапқыштар, төсек жиынтығы. Соны өзіміз тігіп жатырмыз. Кеше көрген томпішер осындай көрпе жасар деп анасы отыр осы жерде. Жалпы айтуға оңайға келген. Жалпы қыздар қауымы, әйелдер қауымы, сіздерді мына көктемнің алғашқы күндерімен келетін Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі күні мына Жанар қызымның жасаған бұйымдарын көріп, қолдау жасап жатқандарыңызға үлкен рахмет. Жалпы қазақстандық әйелдерге шын жүректен барлықтарыңызға бақыт тілеймін, әйел бақытын тілеймін. Рахмет. Айтуға оңайдың тарихында есте қалған кейіпкерлер өте көп. Солардың бірі Аружан. Жақында ғана ағаларымен және жеңгесімен бірге біздің студияда болып, әңгімесін айтқан, тақпағын оқыған қыз естеріңізде болар. Сол кезде бір қайталап көрейікші. Осы жылдың ақпан айында бағдарламамызға Мұхаметқалиевтер отбасы келіп қатысқан болатын. Ата-анадан айырылған төрт бауыр марқұм аналарының несиесін төлей алмағандықтан банк қызметкерлері кенжелері Аружанды балалар үйіне тапсырамыз деп қорқытқан. Неге жылаған кеп отыр, айтшы? Білмей. Әлде алып кетеді деген қорқыныш бар ма? Балалар үйіне өткізіп жібереді деген. Содан шығар? Жоқ. Қорықпайсың ба? Өйткені бермейтінін білесің ба? Кім бермейді? Ағам бауырлар бермейді. Бермей ма? Бағдарлама барысында айту оңай ұжымы бұл мәселе жөнінде банк қызметкерлерімен сөйлесіп, несиелері жабылды. Сондай-ақ осы бағдарламада ағайындылардың баспана мәселесі де қиын екені белгілі болды. Бағдарлама көрсетілгеннен кейін бұл отбасының жағдайы ешкімді бейжай қалдырмады. Айту оңай эфирге шыққаннан кейін Мұхаметқалиевтерге жанашырлық танытып, хабарласқан көрермендер де аз болған жоқ. Иә, Аружан туралы хабар көп адамды жылатты. Бұл хабар эфирден шыққаннан кейін де көп адам бізге хабарласты. Жалпы Аружанның өзі көріп екен эфирден деп, бүгін бір жағы қуансыншы деп, мерекемен арнайы құттықтайықшы деп өзін арнайы шақырдық. Жеңгесімен бірге келді, ағалары жұмыста. Қарсы алыңыздар.
Қал қалай? Сәлеметсіз ба? Жабай. Қалың қалай? Жақсы. Жеңгең тағы жылап жүр ғой, өткенде хабардарға келгенде жылаған. Жеңгең алтын адам, иә? Өткенде де мақтағансың. Тура өзінің шешесіндей бағып, қағып, қарап отыр. Өткенде ол хабарды көрдің бе? Иә, көрдік. Жыламай отырып көрген шығарсың, өзің жылап-жылап алдың осы студияда. Иә. Жыламай отырып көрдің бе? Иә. Бірақ бүкіл елді жылаттың ғой сен сол хабарда. Әтей, жылатайын деген жоқпын деші. Иә. Мереке құтты болсын. Сізде, аналар, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймын. Әрқашан бақытты болып, үйлеріңізге нұрларыңыз шашып жүре беріңіздер. Әумин. Тұр, жаттатып қойған сияқтысың сен өзің. Бірақ сен өзің кішкентайдан осындай ақылдысың ғой. Солай ғой? Иә. Мхм. Қалай? Хабар қалай шықты эфирден? Эфирден жақсы шықтық. Танып жатыр ма елдің бәрі? Танып жатыр, хабарласып жатыр. Не дейді? Көмектерін бергісі келетін адамдар хабарласып, айтып жатыр. Анау несие жабылды ғой? Несие жабылды. Құдайға шүкір, иә. Шүкір соғанда. Сіздерге рахмет көп-көп. Бізде мерекеде арнайы қуантайықшы деп өздеріңізді шақырдық. Сізге де ерекше алғыс айтып жатыр ел жұрт. Батасын беріп жатыр. Өзіңіздің туған қызыңыздай қарап, жаныңыз ашып отыр. Сондықтан жарқырап өсіп келе жатыр. Әйтеуір көңілің жайланды ғой қазір? Иә. Балалар үйіндегілер хабарласып жатқан жоқ па? Жоқ. Бармайтыныңды білесің ғой. Ағаң қалай оқуы? Қалай болып жатыр? Өткенде бір сол мәселе шешілмеді ғой дейме? Жоқ, ол мәселе шешілген жоқ. Хабарласып айтты, оқудан шығарамыз. Келмесеңіздер, ақшасын төремесеңіздер деді. Қашан? Соңғы күн бүгін ба? Соңғы күн бүгін берді, срок берді, иә. Бүгін берді, иә. Қанша ақша? 170 мың. 170 мың. Иә. Мхм. Бізге арнайы бір хабарласты. Соны естідік, соны естігеннен кейін, иә, бір жағы Аружанды қуантайық, ағаң жұмыстан шығып кетсе қиын ғой. Саған жанашып отырған сол оқуын ары қарай жалғастырсын, жақсы маман болсын деп бүгін барып төлеңіздер. Талдықорғаннан келіншек атын айтуды айтпай ақ қойса деп ұсынды. Басқа да бір кісілер көмектесті. Рахмет. Міне ағаңыздың несі. Рахмет көп. Алаңдамай оқысын, жақсы оқысын. Рахмет сіздерге, көп көп рахмет. Жақсы. Жанар әпкеңде саған жасайтын бір сыйлары бар сияқты. Мені де анам деп есептесең болады. Сенің осы бір жасауыңның бастамасы болсын, бастарыңа үй бітсін деп осы ырымдап осы көрпелерді саған үйлеріңізге сыйға тартамын. Рахмет. Қандай түсін айды өзіңе? Сары. Сары? Енді оны өзің алтын түстес қып жасап береді. Алтын түстес қып тұр жасап береді, жарқырағандай қып береді. Жарқырағандай. Жарайды. Бөлмең жарқырап тұрады. Жазира ханым да бүгін алтын түстес болып жарқырап отыр. Баршаңызды, барша қыз келіншектерді, аналарды, әжелерді осы әдемі мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Қазақтың балалары, сәбилері ешқашан жыламасын. Жалпы әр шаңырақта аналар жаққан шырақ сөнбес екен деймін. Мереке құтты болсын. Жалпы мерекеге келіп көңіліміз толқып отыр. Айтайын дегенім, бізде әр мықты әйелдің артында бір мықты ер адам тұр деп ойлаймын. Аружанға қатысты айтар болсам, осы жасында бізді таңғалдырып отырғандықтан болашағынан зор үміт күтемін. Аналар ұстап тұр әлемнің барлық қиындығын да, қуанышын да. Барша аналарға жер бетінің бүкіл балаларының атынан бір өлеңімді оқып берейін. Сенен ана әлемдегі ең ұлы, ең аяулы, әуенді алғаш тыңдадым, жүйрік жылдар берсін бе өз кезегін, ұсынып тұр, тағы міне көзе мұң, мінезінен қалдыма деп опық жеп, мені ойлап отырсын ғой, сеземін, қолым бұлғап, кетсе дағы бала күн, шырқаудан еш, жалықпаймын, ар әнін, өзің жайлы өлмес тастан бастап ап, сіңіп кеттім күйбеңіне қаланың. Жаңа сая қарындасымызды айтып жатыр енді. 11 тайынша мен торпақ өгішені бағып жатыр. Дұрыс, өте қуаныштымыз. Жалпы біздің баяғы ата-бабамыз, батырларымыз алтайшылық жолға шығып, ел аралап, жоқ іздеп, елдің бірлігін, іргесін бүтіндеп, үйде алтай болмайтын. Сол кезде осындай қыздар мен әйелдер 11 торпақ емес, 10 мың малды жалғыз өздері қарайтын. Бұл кісіде анау қаннан келе жатқан үлкен қасиет бар, соны жаңғыртып жатыр. Былай қарағанда қыз балаға ол тән қасиет.
айналып келген кезде өгізше сиырдың айналасында бізде еркектер жүрмейді негізі көбінесе. Анау ата-бабамыздың дәстүрінде еркектер жылқының айналасында жүреді. Сиырдың айналасында әйел жүреді. Және сол кәдімгі бір-біріне сондай сүйкімді, бір-бірін жақсы көріп, жақын тұрады өздері. Себебі жаңа сиыр сауаламын деп жатыр. Өте жақсы. Бүкшілердің саусағын сағынып тұратын сиырда ийді ғой бүкшілерге. Сонда жалпы төрттілік малдың ішіндегі дастарханның берекесі сиырда сүтте. Сонда осы саяқыздарымыз сияқты қарындастар сол құтқа, берекеге, дастарханның молшылығына себепкер болып, осында еңбектері жана берсін. Әмин. Тілектеспіз. Бұл қазақпын деген барлық қыздың бойына тән қасиет. Тек қана оны заманға лайық аша білу керек, ыңғайластыра білу керек, ымыраластыра білу керек. Одан басқа үлкен мәселе жоқ. Бүгінгі хабарға енесі мен жігітін әдемі киіндіріп төрге шығарып өзі көрінбей отырған Айзада келін отыр. Ой, Бейсен аға, сізге көп рахмет. Біздің отымыздың, біздің әулеттің қасиетті анамыз отырған кезде біздің сөйлегеніміз. Бірақ сіз сынып отырғаннан кейін көңілім шексіз қуанышқа кенелді. Ай мен күннің теңелген күні дейміз. Қасиетті көктемге келіп жатқан кездегі ең алғашқы әйел нәзік жандыларға бұйырған мына мерекеміз, 8-ші наурызымыз барша Қазақстан қыз келіншектеріне құтты бола берсін. Жақсылық қана болсын. Бүгінгі мына айтуға оңай халықаралық әйелдер күнінің мейрамына байланыс түсірілуіне сәйкес келгеніме өзім өте қуаныштымын. Ауылдан Қызылордадан келіп отырмын. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Бәйгенже ауылынан келіп отырмын. Өте қуаныштымын бүгін мен. Сөздің басын апамыздың батасымен бастадық. Ал енді сол ел ағаларының, қоғам қайраткерлерінің осы аналарды, әйелдерді құттықтауымен жалғастырсақ дейміз. Экранға зер салыңыздар. Дүниеде осы анадан артық, анадан аяулы, анадан ыстық ешкім жоқ. Айдан да күннен де сынатын аяулы перзенттік парыз осы аяулы аналарға мың алғыс деп айту керек. Менің өзімнің анам 92 жасқа келді. Қазір ол кісі бар. Сол мен осы қазіргі жасымда 11 баланың анасы. Мен ол кісіні үнемі күн сайын, сағат сайын ойлап отырам. Жақсы көрем, өлеңдерімді арнайым. Алматыға арқадан ана келді. Бір тойлайын жиып ап тамам елді. Мендей ақын табылар іздегенге сізде яқын табылмасы маған енді деп өлең жазған едім. Сол барлық аналарға осы мындай ыстық ықыласымды арнаймын. Жан дүниесі мейірімге толы ел мен жерді жар мен арды ойлаған ардақты аналар, аяулы әпкелер мен қарындастар, сіздерді адам баласының жүрегіне жылу сыйлайтын көктемнің шуақты мерекесі мен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер барда өмір бар, ұрпақ жалғастығы бар. Адам баласының бейбіт тіршілікке іңкәр пейілін бейнелеп, сол бейбіт елдің бесігін тербей беріңіздер. Шаттыққа толы ғұмыр, шаңырақтарыңызға бақ береке тілеймін. Көңілдеріңіз көктемдегідей көрікті болсын. Жалпы ер азамат өмірде жасаған нәрсенің бәрін аналардың алдында, өзінің жан-жарларының алдында дәлелдеу үшін жасайды. Сондықтан әр уақытта ер азаматқа осындай бір шабыт беретін, ер азаматқа өзінің ер азамат екенін, ерлік рухын сезіндіретін ол әрине әйелдер қауымы. Сондықтан осы 8 март мерекесі құтты болсын. Аналарымыз, аруларымыз, қыздарымыз ешқандай өмірдің бір қиындықтарын көрмей, ер азаматының қасында, баласының қасында, жан жарының қасында әр уақытта қиындықты көрмей, сол қазақ қызына тән, әйел затына тән өзінің нәзіктігімен, имандылығымен, ибалылығымен әр уақытта біздің жүрегімізден жылы орын ала берсін. Өмірдің өрінде, өнердің төрінде болсын біздің өнердегі ару қыздарымыз. 8 март мерекесі құтты болсын ағайын. 8 наурыз мерекесі құтты болсын. Мерекелеріңізбен тіршіліктің сәні, тіршіліктің мәні, жігіттердің өмірінің сәні болып жүре беріңіздер. Гүлдеңіздер, жарқыраңыздар, жайнаңыздар. Ал біз өз өзегімізде сіздерге арналған әдемі әсем әндерді шырқап жүре берейік.
Бүгін арнайы мына айтуға оңай бағдарламасына алғысымызды білдіре отырып, айтуға оңай шығармашылық тобына өзіміздің алып келген 8-ші наурызға деген жалпы мерекелік сыйлығымыз мына себет. Өзіміздің қолдан жасалған себетіміз. Мына ма? Қолдан жасалған. Арнайы сіздерге. Егер рұқсат болса, біз балаларға таратып берсек қалай қарайсыздар? Әрине, ол өздеріңіздің. Мына ішінде тәттілер бар екен. Ала қойыңдар. Ал таңда. Ала ғой, ал. Қандай ұнаған ала ғой. Рафаэлла, қазір қыздарға сұрайын. Қалағаныңды ала ғой. Аружан ала ғой. Мынау бал бар, қалғаны бар. Апа, мынау сіздікі. Үйге барып немерелерге алып барасыз үйге. Мерекенің мәнісі бір-бірімізге қуаныш сыйлау. Егер де жанымыздағы адамды қуанта білсек, өзіміздің өміріміз де мерекеге айналады. Солай емес пе? Мереке құтты болсын. Аналарды ардақтайық, әйелдерді бағалайық, қыздарымыздың қадірін білейік. Айтуға оңай.